Сәлеметсіздер ме? 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода workbook'ты түсіндіріп беретін боламын, яғни бізде 6-7 беттерді талқылайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын оқушылар каналға тіркеліп, лайк басып кетеміз. Бірінші тапсырма exercise 1, яғни бұл жерде біз бұл тақырыпшада there is, there are, яғни бөлмеде бар, жекеше және көпше түрлерін үйренетін боламыз. Бірінші fill in there is, there isn't, there are, there aren't деді, яғни мына жерде көпше түрі мен жекеше түрін болымды болымсыз етіп сәйкесінше қоюымыз керек. Бірінші there are қоямыз, яғни there are some sofas. Мұнда бірнеше полкалар бар дейді. Екінші there are some armchairs. Бірнеше креслолар бар дейді. There is a desk. There is a desk. There are some chairs. Бесінші there isn't a bed. Алтыншы there aren't any paintings. Яғни осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі екінші тапсырма exercise 2 look at the pictures деген. Суретке қайтадан қараймыз. Complete the questions. Сұрақты толықтырамыз. Answer them деден соң жауап бер дейді. Бірінші are there any cushions? Перделер бар ма дейді. Yes, there are. Мына жерде қателік кетті кішкене. Екінші is there a painting? Сурет бар ма дейді. No, there isn't. Картина бар ма дейді. Жоқ деп жауап береміз. Үшінші is there a fridge? Холодильник бар ма дейді. No, there isn't болады. Төртінші are there any flowers? Гүлдер бар ма дейді. No, there aren't деп жауап береміз оқушылар. Келесі үшінші тапсырма complete the sentences so they are true about you. Өзіңе қатысты етіп, яғни бөлмемізде не бар екендігін мына жерге жазуымыз керек. There is, there are мен толықтырып. Ендеше орындаймыз. Бірінші there is a desk in my bedroom. Яғни менің бөлмемде парта бар деп жаздым. Егер жоқ болса there isn't қоясыңдар. No, there isn't деп. Екінші there are posters on the wall. Стенада постерлер ілінген деп жаздым. There are. Егер жоқ болса there aren't деп natты жалғап жазасыңдар. Үшінші there is a bed in my bedroom. Менің бөлмемде кровать бар дедім. Егер жоқ болса there isn't деп жазасыңдар. Төртінші there aren't 3 windows in my bedroom. Бөлмемде 3 терезе жоқ деп жаздым. Яғни 3 терезе деп берілген мына жерде. Бесінші there is a wardrobe in my bedroom. Менің бөлмемде шкаф бар деп жаздым. Алтыншы there isn't a carpet on the floor. Жерде ковер бар жоқ деп жаздым. Яғни мына жерде there is деп жазсаңдар болады. There is a carpet on the floor. Жетінші there aren't 4 chairs in my bedroom. 4 үстел бар деп жазылған, яғни жоқ деп жаздым. 4 үстел жоқ деп. There is a bookcase in my bedroom. Менің бөлмемде кітап сөресі бар деп жаздым. Келесі бізде төртінші жаттығу Prepositions деді of place. Яғни орынға байланысты, астында, үстінде, жанында деген сөздерге байланысты жазуымыз керек. Мына жерде қарамен берілген 3 сөздің бірін, Prepositions'тардың бірін таңдап жазуымыз керек. Ендеше орындаймыз. Бірінші there is a garden behind the house. There is a poster on the wall. Стенада постер бар дейді. My bedroom next to the bathroom. Менің бөлмем ваннадан кейінгі дедік. The cat is under the table. Мысық үстелдің астында дедік. The books are between the vase and the lamp. Деп осыларды белгілеп шығамыз оқушылар. Келесі 5-ші тапсырма exercise 5 look at the pictures and correct the sentences. Суретке қарады, сөйлемдерді дұрыста дейді. Бұл жерде бірінші there is a pair of shoes next to the bed. Төсектің жанында бірінші аяқ киім жатыр дейді. No, there isn't. There is a pair of shoes under the bed. Ол төсектің астында дейді. There are magazines on the bed. Журналдар төсектің үстінде дейді. No, there aren't. There are magazines on the floor. Төсектің үстінде емес, ол еденде жатыр дейді.
Үшінші, there is a chair near the desk. No, there isn't. There is a chair in front of the desk. Яғни үстел, орындық, ол партаның астында дейді, я. No, there isn't. There is a chair in front of the desk. Төртінші, there is a lamp behind the desk. Жауабы, no, there isn't. There is a lamp next to the desk. Бесінші, there is a wardrobe next to the desk. No, there isn't. There is a wardrobe near the bed. Алтыншы, there are two balls under the bed. No, there aren't. There are two balls next to the bed деп жауап береміз. Келесі алтыншы жаттығу, exercise 6. What is there in your bedroom? Сен бөлмеңде не бар деп соны жаз дейді. Мен мысал ретінде бірнеше сөйлем жаздым. Оны көшіріп алу міндетті емес, оқушылар өздерінің бөлмелерінде не бар соны жазсаңдар болады. There are shoes under my bed. Менің төсегімнің астында аяқ киімдер бар. There are books in the bookcase. Кітап сөресінде кітаптар бар. There is a poster on the wall. Стенада постер бар деп жаздым. Келесі бізде жетінші жаттығу, жетінші бет. Complete with a and some or any. Яғни a and some any'ді қолданып, мына бос орындарды жазуымыз керек, е. Бірінші диалог екене. Are there any flowers in the garden? Яғни бірінші бос орынға any'ді қоямыз. Mom дейді. No, there aren't any. Деп екіншіге any'ді қоямыз. Келесі екінші. Have you got a pen? Қалам бар ма дейді. I haven't got one in my pencil case. But there are some on my desk. Take one. Яғни менің пеналымда, қалам салышымда ручка жоқ дейді. Бірақ бірнеше партаның үстінде ручкалар тұр дейді. Яғни соның біреуін ал дейді. Thank you, рахмет. Have you got an eraser? Өшіргіш бар ма дейді. No, I haven't. Менде жоқ дейді. Келесі, are there any pencils on your desk? Сенің партаңда бірнеше қарандаштар бар ма дейді. Yes, there are some дейді. Why дейді. Can I have a red one, please? Қызыл түсін алсам болады ма дейді. Sure, here you are дейді. Әрине, кел дейді. Яғни осы предлогтарды мұнда қоямыз. Келесі 8-ші жаттығу, exercise 8. Fill in. Do, talk, close, be, clean, eat. Осы сөздерді мұнда қоюымыз керек. Яғни do дегеніміз бұл жасау бір нәрсені, talk дегеніміз айту, close дегеніміз жабу, be дегеніміз болу, clean деген тазалау, eat деген жеу. Осы сөздерді мына жаққа қоюымыз керек. Clean your bedroom, please дейді. Бөлмеңді тазалаш өтініш дейді. Екінші, please don't eat in here. Мұнда тамақ жеуге болмайды өтініш дейді. Мына жерде x қойып қойған, яғни don't eat болады. Болымсыз сөйлем жасау керек. Келесі бізде үшіншіде де болымсыз сөйлем жасауымыз керек. Яғни сыныпта сөйлеуге болмайды. Don't talk in class. Сыныпта сөйлеуге болмайды дейді. Келесі болымды сөйлем жасаймыз, яғни close the window, please. Терезені жапшы өтініш дейді. Келесі болымды сөйлем жасаймыз. Do your homework. Үй жұмысыңды жаса, орында дейді. Келесі болымсыз сөйлем жасаймыз. Don't be late for school. Сынып мектепке кешікпе дейді. Осыларды жазып аламыз. Келесі 9-ші жаттығу, exercise 9. Write the ordinal numbers. Яғни реттік сан есім жасауымыз керек. Бірінші 13 дейді. Яғни бізде бұның әріппен жазуымыз керек. Бірінші 13 болады, келесі 9 болады, одан кейін 3 болады, 19, 5, 20, 12, second. Бұл екінші деген уже ауысып кетеді, second болады. Келесі 11, 17, 4 and 18 болады. Осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі бізде 10-ші жаттығу, exercise 10. Choose a correct answer дейді. Яғни бұл жерде дұрыс нұсқасын таңдап жазуымыз керек. Жазып алсақ 10-ші жаттығуға назар аударамыз. Бірінші, there are some books on the table. Яғни A-ді белгілейміз, some books. Келесі, the sofa is in front of the window.
Екіншіде be-ді белгілейміз, яғни in front of. Үшіншісінде there are any pillows? Yes, there are болады, see-ді белгілейміз. Төртте the garden hasn't got any trees болады, a-ді белгілейміз. Бесте is there a fridge in the kitchen? Яғни is-ді белгілейміз. Алтыншы please don't run the classroom. Сыныпта жүгірмеш, өтініш дейді. Жетінші there is a carpet on the floor but there aren't any curtains in the bedroom. A-ді белгілейміз. Келесі бізде сегізінші there is a small table in front, between the two chairs. Тоғызыншы where is my watch? It's next to the lamp. Яғни A-ді белгілейміз. Онда are there any apples? Apples, так, B-ді белгілейміз. There is a mouse in the kitchen. C-ді белгілейміз. 12-де C болады. There are some flowers in the vase. C-ді белгілейміз. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Каналға тіркеліп кетеміз, және де каналда 5-ші сыныптың Excel оқулығының Students Book'да шығып жатыр. Кіріп қарап көрсеңдер болады.